Алматыда тұрғындар үйлерінің ауласындағы құрылысқа қарсы шықты. Олардың айтуынша, есік алдындағы медициналық орталықтың жалғасы ретінде 12 қабатты ғимарат бой көтермек. Алайда құрылыс ешбір ескертусіз басталып кетіпті. Енді баспанасымен балаларына алаңдаған жұрт оған жол бермейміз деп отыр. Ал шенеуніктер барлығы заңды екенін алға тартуда. Тараптардың уәжін Салтанат Шырынхан тыңдап қайтты. Алматының қақ ортасында тұратын тұрғындардың соңғы уақытта тынышы кеткен жұрттың жаппай жиылуына есік алдында басталған құрылыс себеп. Айтуларынша емдеу орталығы талапқа сай емес салынып жатыр екен. Жапсарлас орналасқан жаңа нысанның құрылысына жұрт қарсылық білдіріп жатыр. Өйткені ғимарат пен көпқабатты тұрғын үйлердің арақашықтығы 10 метрге де жетпейді. Бұған қоса тұрғындар маңайға көліктер қаптайтынын айтып, аулада ойнап жүрген балаларына қауіп төнеме деп алаңдаулы. Түнішінге дейін, бұлар сваркімен сағат 9-ға дейін жұмыс істеп жатты. Таң атпастан келіп, тарсылдатып, жаңа темірлерін ұрып жатады. Енді білмеймін, әйтеуір бізге тыныштық жоқ шынын айтқанда. Түнімен анау несі істеп тұрады, бір аппараттар істеп тұрады, түнімен шуылдап тұрады. Мусор даже тастайтын жерлері жоқ. Қоқыстың бәрін біздің мусорға тастайды. Мына жерде ылғи жаңағы жаман суларының бәрі ағып жатады осы жақта. 12 қабатты нысанның құрылысына дайындық басталып кеткен. Мұндағы жасыл желек те түгелдей кесіліпті. Ал тұрғындарға ескертуді кәсіпкер қажет деп таппаса керек. Сонда мына бала ойнайтын жер бәріне жете ме? Мұнда болмайды балаға орын. Үлкен кісілерде отыратын жер болмайды. Бұл жерді біле, мына жерде бірін екі этажды кішкентай үй болатын. Оның өзінде де біз қуанатын кішкентай болғасын. А мына енді үлкен болады ғой, дәу. Ауа жетпейді ғой. Бізге күн керек, ауа керек. Жер керек. Емде орталығын үлкейтеміз деп бекінген медицина мекемесінің басшылығы ғимаратты салу үшін әкімдіктің рұқсатын алған. Сондай-ақ жаңа құрылыс жұртшылыққа жайлы болады деп сендірді. Мұнда емделушілер өте көп болғандықтан аумақты кеңейтеміз деп шештік. Әзірге тек қазу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ғимарат тұрғын үйлерден 15 метр алшақ салынады. Қазір керісінше есік алдында тұрғындардың өздерінің көліктері қаптап тұр. Егер біз бұл емхананы салсақ, арнайы жерасты көлік тұрағы болады. Кейін оны тұрғындар пайдалана алады. Ал шенеуніктер құрылыстың заңды екенін айтады, сондай-ақ барлығы талапқа сай дейді. 2019 жылдың 19 қазанында әкімшілік ғимараттың құрылысына заңды түрде рұқсат берілді. Жақын маңдағы тұрғындармен кездесуді құрылысқа жауаптылар және жергілікті орган өкілдері өткізуі тиіс. Бізде ол жағы қарастырылмаған. Яғни олар талаптарға сай болса, рұқсат қағаз беріледі. Кәсіпкерлер емхананы 1,5 жыл ішінде салып бітіруді жоспарлап отыр. Алайда тұрғындардың барлығы жиналып, сотқа арыз жазса, құрылысты тоқтатуға әлі де мүмкіндігі бар. Салтанат Шырынхан, Вячеслав Тимофеев, КТК, Алматыдан.